қаласы Ыбырай Алтынсарин атындағы орта мектеп. 1 Б сынып. Сауат ашу. Тақырыбы: ас адамның арқауы, дыбыстар мен әріптер. Сабағымыздың мақсаттары: тыңдалған материал бойынша өз пікірлерін айту, сұрақтарға толық жауап беру, дыбыс түрлерін ажырату және дұрыс дыбыстау. Ал енді балалар, өткен тақырыпты еске түсірейік. Әріп дегеніміз не? Дыбыс дегеніміз не? Әріптерді жазамыз, көреміз. Дыбыстарды айтамыз, естиміз. Қандай дауысты дыбыстарды білесіңдер? Дауыссыз дыбыстарды ата. Ал енді балалар, қазір мен сендерге мақал айтамын. Соны мұқият қойып тыңдаңдар. Ас атасы нан. Бұл мақалды қалай түсіндіңдер? Дастарханға алдымен не қойылады? Жауабын мына мәтіннен іздейік. 8-ші бет, 1-ші жаттығу. Мәтінді түсініп оқы. Нанға бал жағып жеп отырған Асқар әжесіне қарап: «Әже, бал тәтті ме, әлде нан тәтті ме?» деп сұрады. «Нан тәтті» деп жымиды әжесі. «Жоқ, әже, бал тәтті ғой» деді Асқар. «Иә, балам, бал тәтті. Бірақ қанша тәтті болса да, күнде жей алмайсың. Нанды күн сайын жейсің. Наннан қасиетті тағам жоқ. Сондықтан нан тәтті десек те болады». Жарайсыңдар балалар. Мынандай сұрақтарға жауап берейік. Асқардың әжесі нанды не себепті тәтті деді? Сендер қалай ойлайсыңдар? Нан тәтті ме, әлде бал тәтті ме? Осы сұрақтарды үйде жақсылап жауабын жазып келесіңдер. Осы мәтіннен нан сөзіне дыбыстық талдау жасайық. Нан: 1 буын, 3 әріп, 1 дауысты, 2 дауыссыз дыбыс бар. Н дыбысы дауыссыз дыбыс. А дауысты дыбыс. Н дауыссыз дыбыс. Дыбыстар 2-ге бөлінеді. Дауысты дыбыс және дауыссыз дыбыс болып. Дауысты дыбыс дегеніміз кедергіге ұшырамай еркін шығады. Ал дауыссыз дыбыстар кедергіге ұшырап шығады. Дауысты дыбыстар А, Ә, Е, О, Ö, О, Ö, А, И, Ә, У. У дыбысы кейде дауысты, кейде дауыссыз болады. Дауыссыз дыбыстар Б, В, Г, Ғ, Д, Ж, З, қысқа И, К, Қ, Л, М, Н, Ң, П, Р, С, Т, Ф, Х, Х, Ц, Ч, Ш, Ш. У дыбысы кейде дауысты, кейде дауыссыз болады. Енді оқулығымыздың 9-ші бетіндегі 3-ші жаттығуға назар аударайық. Жаттығуда былай делінген: сөйлемдерді суретпен сәйкестендір дейді. Яғни бізде сөйлем берілген, сұраулы сөйлем. Сұраулы сөйлемнің жанында суреттер берілген. Сол сөйлемдерді суретке сәйкестендіреміз. 1-ші сұраулы сөйлем: табаға салып жапқаным не? Жауабын сурет арқылы сәйкестендіресіңдер.
кілегейге шайқап алғаным не? Сәйкесін табасыңдар. Сөреге кептіріп жайғаным не? Сонымен енді балалар, сабағымызды қорытындылайық. Адасқан әріптер деп аталатын ойынмен сабағымызды қорытамыз. Бізде дауысты дыбыстарға қызыл үй берілген, дауыссыз дыбыстарға көк үй. Осы үйлерге отырғызамыз. Үйге тапсырма. Бірінші жаттығу: мәтінді мәнерлеп оқу және түсінік айту. Екінші жаттығу: сөйлемдерді қатесіз көшіріп жазу. Бесінші жаттығуда өзіңе ұнайтын тағам түрлерін төмендегі белгілермен көрсетесіңдер. Назар қойып тыңдағандарыңа рахмет.